Ақтаңдай залқар ақын қорғол досу ұлы ескер чекен. Илгері кетмендөө жергесінде Сарғамыш менен толуктун ортосунда Тержайлак деген атактуу жайлоо бар. Ошол жерде кадимки Райымбек датканын ашы болду дейт. Кыргыз жергесинин бардык тарабынан эл чогулуп, ал убакта өргүтүп сыйлайт деген каада салт бар эле. Башкача айтканда конокко чакырылган коноктордун баары күн мурун барып, өзүнүн өргөөлөрүн баягы жерде көтөрүп олтурушат дейт. Ар бир жердин бийлери, болуштары жанына бирден өнөрпоз ырчы чоорчуларын кошуп алып барышчу экен. Ал тургай жада калса етти мыкты туураган жигиттерин да кала барган дейт. Ошентип ал кезде коргоол атабыз жаш чагым деп эскерчү экен. Керимбай Манапты мактап ырдап калсам, эй, жаманы тешикке үйүр деген макал бар. Бу кетмен төбөдөн чыккан ырчылар өзүбүздү мактабай, тез сырттан келген бийлер, болуштар олтурат. Ошолорду ырдабайсыңбы? Тетиги обочорок тигилген ак боз үйдү көрдүңбү деди дейт. А, көрдүм. Көрсөң ошо жерде Нарындан келген Осеке деген би олтурат. Өзү 64 жашта, аялы Кашымкан деген 16 эле жашта. Мактасаң ошону макта деп ыңгыранып басып кетти дейт. Эми Керимбай мана өзү айтып аткан соң бийдин аялы жаш болсо экөөнөн башка бул маалда үйүндө ким бар дейсиң деп акырын ат бастырып жөнөдүм дейт. Мени байкап калдыбы Токтогул менен Ишмамбет да тээ алыстан ат тизгинин мен жакты карай бурду дейт. Ошентип Осекенин боз үйүнө жакын калганда комузумду кыңгыратып үн чыгарсам эле бир жаш кыз чыга калып кайра мени көрүп качып кирип кетти дейт. Көрсө жанагы 16 жашта Кашымкан деген зайыбы ошол экен. Андайда ырчынын тили кычышып кетет эмеспи эшиктен эле минтип ырдап кое бериптир. Эң ак кайын кара тал болду, ак марал эле мал болду. 60 ашып Осоке, сенин алганың Кашымкан болду. Кулан өөк аткан таң болду, куюнда барты чаң болду. Кудай сакал агында, кушу ойноп жаныңда. Курдашың Кашымкан болду, каройдун ичи кар болду. Карайна барты чаң болду, карылык карышы жетерде. Кара жаның кетерде, Осоке Кашымкан сага жар болду. Деп ырдап оозумду жей электеле, ар жактан Токтогул менен Эшмамбет келип калган экен дейт. Экөө ырдаганда бир киши ырдап аткандай, биринин оюн экинчиси окуп тургандай ырдайт эле дейт. Бири маласын тартып кетсе, экинчиси аласын түзө ырдайт эле дейт. Ошондо Токтогул мени Кашымканды карата ырдап атканымды угуп, минтип ат үстүнөн эле ырдап кое беришти дейт экирчи. Баш аламан сүйлөйсүң, пери кызындай буралган береги Кашымканды ким дейсиң? Десең Эшмамбет, иним коргол билбейсиң, илбериңки сүйлөйсүң. Илбесиндей буралган иним Кашымкандын ким дейсиң? Десе Токтогул, алам деп жемин жайланган Осекең ак шумкар көктөн айданган. Аргасыздын айнаны Кашымкан ак кептер буту байланган. Десең Эшмамбет, көргөн бир жемин жайланган Осеке көк шумкар көктөн айданган. Көр дүнүйө курусун ой, Кашымкан көк үчкөн буту байланган. Десе Токтогул,
Қымызға қошқын шекерісін, қиытқан сөзді сезерісін, қиялың ермек қашымқа немі ғиналып жүріп өтерсін. Десен Ешмәмбет, самалға қошқын шекерісін, сана да сөзді сезерісін, самалы кермек қашымқан, ой, қантелі сарғайып жүріп өтерсін. Деп, екірші қашымқандың тағдырын айтып, кейгенде ирдап қалышты дейді. Аңғычан аржақтан баяғы тоқтоғылға жақын бөлі құлыке деген ұрч өткен дейді. Өзі өмір бойы ат көтер албай, ол бұрлы чоң кішелі өгіз мініп жүріп өткен дейді. Анан бұ қамінген құлыке, өгіз мінген құлыке. Анан ұрдаса да сүйлесе да башы тоқтоғой мінтіп қалчылдап тұрчекен, анан құлыке қалтырбаш деп айтшы дейді. Анан оша құлыкен аржақтан бұ қасын мініп бұл құнып келіп қалды дейді. Ырдағанда дағы орой ырдашу дейді. Анан баяғы үні қарғылданып жақсы шықчымес екен, алтұрғай құдайды да тілдебейші дейді. Бұшы ешекке берген үнді менден аяған құдайды деп өле сөгін чекен. Анан елдағы айтышқандан қорқ чекен. Жеңіліп баратқан ырчысын басағалы өле ошы жерден сабағанға шейін бар чекен. Мұна ошы құлыке қаржақтан келіп қалы өле мінтіп ұрдап кірді дейді. Адырға шыққан жекенсің, екөң айтышқан менен нетерсің. Қашыңда тұрған ырчының қашымқан қатыны болар бекенсің. Дегенделе баяғы жерден Ешмәмбет ырчы өзі чоң сақал, екі қарыштай сақалы бар. Көкірегінің барын әлі сақалы жауап тұрған чоң сақалды кішікен дейді. Ошонда Ешмәмбет мінті ұрдап қойды дейді баяғы ұлыкені қарата. Ел озундан айтылып мақал болдың құлыкен, ектегі қырқылған сақал болдың құлыке, ескісі жетіп жыртылған чапан бира болдың құлыке. Десе ошы жерденлі оғызынан сөзін жұлу алып, ел озунда айтылған мақалдың дұбырайын, егіндегі екі о сақалың дұбырайын, еткелі айы баштанған өзің дұбұрдым Ешмәмбет, егіндегі екі о чөйің дұрдым Ешмәмбет де біле, Ешмәмбетті қақты дейді. Аңғыша тоқтоғыл айтты дейді. Ей айланайын, жамақтындағы сыйсыпаты олыт, кішіне баш аяғын жөндеу айтпайсың ба деп, баяғы жерден тоқтоғыл қаққандай болса, анда тоқтоғылға қарата опырылып кірді дейді. Қайран асыл тоқтоғыл Сібірден Айдаудан келгеніне көптеле мезгіл өтелек екен, баяғы жерден тоқтоғылға опырылды дейді. Ай, еміне сөзім ұқпайсың, сен Ешмәмбет жаққа ықтайсың, біртке бүткен жаның бар, бір мұштымдан шықпайсың, ачуыменен бір қойсам алты күн кешке ұқтайсың, сен тоғыз жыл шыбыр айдалып тобыма шүкір дегенсің, тоғыз күн ашқа қалғанды доңыздың етін жегенсің, ақшы уақты тоқты жейді, айтқан тоқым боқты жейді деп аны қақты дейді. Балевас ошентөле кетментөен ырчылары біріміз менен біріміз айтышып, Осакенің боз үйінің тегерегінде батпай кетіптір біз дейді. Ал ұшырда ұрчылар қайсы жаққа ат тізгінін бұрып бастырса, артынан додо-додо болып ел ерчіп жүрчекен. Аңғыша те алыстан қарағашқа ат мінген, башына суысар тевете кийген біреу мырза жүрішменен келетат дейді. Баяғы мырза жүріш деген ұшыл екен, аттың тізгінін білегіне баяғы бір-екі чалы орой тарта бастырса, ат башын көтеріп, чақчаңдап басат, мұны мырза жүріш деп қой чекен. Мінтіп мырзалар ғана жүріші дейді. Мұна ошы кесті, баяғы байзақ деген болыш болып жүрбесін. Ашты башқарып жүрет деділі, бұл осеке бейдің боз үйін емнеге айлан шықты ватасыңар деп, залим киши көгонго байлатып, саба бейбесін деп, қорғол атауыз ат тұшамыш болып, қорқып қалдым дейді. Анам баяғы жерде башы бұшып қалған тоқтоғыл менен Ешмәмбет тіке қарап тұрады дейді. Бір малда біз болышты ойлығанымыз аттың үстінен ле мінтіп, кетмен төбенің ырчыларын қарата ырдап келатады дейді. Бұларың астеле саяғы жүрт екен, қарачың айылы сайын ойыр чекен, айылдан кишің өткөрбөй бар элең абылда үріп өтүр чекен, айылда менден бөлөк ырчы жок, астеле жумгалатын чекен,
Буларын түн қатар түнтөй өжүрт екен. Қаражы түтіні сайын оғыр чекен. Түтіндің кішің өткөрбөй бар әле түрілі үріп отыр чекен. Түтінді менден бөлігір чүжіғы түвінен әжімға датын чекен. Бабыр, бабыр, бабырлар, бабыр ашқан жабырлар, аялдарын ұшқаштырып бұлар айылдашып тағырдар. Осы кенім боз үйін оры алған тұрбайбы, отыздай бірігіп торы алған тұрбайбы, кешісінен ұрчық өп кем көріп түрімындайды. Ешке шығып бұларды көрбейсің бұң осы ке. Қалған қатқан сөк болса қавыштырбай иттерге, ана бөлбейсің бүң ой осы кедіп. Ұрдылы бүтті дейт, өзділі келіп жетті дейт. Баяғы жерден елді иткетені ұрдағанға ашуыз келіп тұрсадағы, тоқтоғыл өзі жоопербейлі баяғы кішіні барып құшақтып, өвішіп, көрішіп қалды дейт. Емі тоқан күнді бөгіндің кейін бізгемне жоқ деп, мен аржақта тұрамын дейт. Ешмамбет оптылып, қомызын қармап, оптылса, тоқтоғыл көз қысы ақырын тыйып қойды дейді. Ошонда баяғы құлыке, қой десе болбай бұлқынып, бұқасы мініп жұлқынып, баяғы жерден құйрышық топтайланып, қашып жүрет дейді, құлыке артынан өгіз менен қуу алыптыр. Анан атқа өгіз жетпейді, ошонда айла жоқ, артынан мен түрді апаратады дейді. Қазандағы қырмышық қазып жедің тұрмышып, қалқтың барын иттейсің қаңқылдаған құйрышық. Апаңғырған қырмышық асылып жедің тұрмышып, айылдың барын иттейсің ақылы жарым құйрышық. Енен қырған қырмышық еңіліп жедің тұрмышып, елдің барын иттейсің енеңді сенің құйрышық. Дөдіреген құйрышық төкірсініп сүйледің, дөве жақтандыған өзің дөөт болып жүрбөгін. Қадаланған құйрышық қақшық айтып сүйледің, қашат жақтандыған өзің қанчық болып жүрбөгінде. Аяғын оғызға албаған жаман сөздерменен шуап кіргенде құйрышық айтты дейді, айланайын тоқо, мұның ұрчы меселі мейісі башына чачырап шыққан жинди тұрбайбы, қой де. Ошол кезде құйрышықтың сөзі ұшынша өтімді өкен дейді, осакенің боз үйінің жанына келіп, өй осаке, чүкөсін жоғатқан баладай болу өле, еміне үйден айлан шықтап шықпайсың. Айрықша ұшыл ұрчыны ұразы қылбасаң, екөз нарынға есен аман кетпейбіз ғо дегенде, осы кеби боз үйдің қапшытын түрдірбейіп, өзі қызарып татарғанша гүлі отырып көрген екен дейді. Ешіке шығып жігіттеріне бұйрық қылды дейді. Жігіттер, біз мініп келген аттардың ішінен жабдығы аппақ күміш болсын, өзі чымқи қап қара жорға болсын. Ұшыл ошол атты құлыкеге бергеледіп, башқабыз таял албай жүрсек, құлыке ошенті аталу алған деп, қорғалатабыз ескерчекен.